Алматы облысы еліміздегі жеміс-жидек өсіруге ең қолайлы аймақтардың бірі. Өңірдегі 23 мың гектарға жеміс бағы отырғызылған. Соның ең үлкені Панфилов ауданында. Қазір 1100 гектарға егілген алма, шие, шабдал мен өрік ағаштары гүлдеп жатыр. Жұпар исанқып айналан көріктендері түскен бақты бағбандар тозаңдандыруға кірісті. Ол үшін омарталарды орнатып, бала араларын жіберіп жатыр. Мол өнім алудың алғышартымен қатар бұталарды бекітіп, байлаусы де қолға алынған. Шаруашылықтағы осындай жұмыстарға 153 шақты адам жұмылдырылды. Ал күзгі жиын-терін уақытында олардың саны 400-ге дейін жетеді. Сол кезде маман тапшылығы болады екен. Бас агроном биыл 10700 тонна жеміс жинауды жоспарлап отыр. Все культуры, все виды продукции. Біздің өнімге шетелде және Қазақстанда сұраныс жоғары. Былтыр жиналған жемістің 70%-ы жергілікті нарықта өткізілді. Қалғанын Ресейге экспорттадық. Биыл енді бақтың аумағын ұлғайтып, сүйекті жемістерді Қытайға жөнелту көзделіп отыр. Жеміс ағаштар тамшылатып суғарылып, қажет дәрумендерде осы құрылғының көмегімен беріледі. Өнімді сақтайтын қорғаныш құралдары да қарастырылған. Яғни жел соғып, бұршақ жауған жағдайда немесе күн түсіп кетсе, арнайы жабындымен жабылады. Облыста осындай интенсивті технология енгізілген 2000-нан аса бақ бар. Ал олардың жалпы саны 4000-ға жуықтайды. Былтырғы 19 жылдың қорытындысы бойынша 129-да 6000 тонна өнім алынған болатын. Ал енді ағымдағы жылға енді қорытынды алынатын өнім 139 мың тонна алынады деп жоспарлап отырмыз. Оның ішінде 91,8 мың тоннасы алма өнімі. Жетісу жерінде 140-тан аса қойма жұмыс істеп тұр. Оған өткен жылы 156 мың тонна жеміс-жидек пен көкөніс картоп сақталған. Бүгінгі күнге жеміс-жидек, көкөніс және картоп өнімдерінің қалдығы 20 мың тоннаны құрайды. Ол бізге жалпы маусым айына дейін жеткілікті. Ол жаңа ауылшаруашылық өнімдердің түсімін алуға дейін облысты маусым айына дейін қамтуға жеткілікті. Шаруалардың қоймасындағы жеміс-жидекпен қатар тұрақтандыру қорында да 890 тоннадан аса картоп, пияз, күріш, ұн, қант бар. Ауыл шаруашылығы өнімдері азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, бағаны шарықтатпау мақсатында шетінен нарыққа шығарылып отыр. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, хабар 24, Алматы облысынан.